Санкция деген не? Санкция – бұл құқықтық норманың бір түрі. Шаруашылық пен қаржылық қызметті қалыпты жүргізу ережелерін, келісімді немесе басқа да міндеттемелерді бұзған жағдайда қолданылатын шара. Тіпті халықаралық деңгейде де жиі жүргізіліп жатады. Әдетте санкция импорт пен экспортқа, жалпы сауда-саттыққа шектеу салу формасына пара-пар. Санкция – келісім шарттық, яғни орындалмаған қызметке берілген айыппұл. Несиелік немесе банктік. Қаржылық – бұл мемлекетпен өзге де ресми органдардың белгілі бір объектіге салған шектеуі. Сондай-ақ қылмыстық құқықтық сот арқылы салынатын шектеу. Көп жағдайда санкция сыртқы саясатта үстемдігі басым. Бір-біріне саяси ұстанымы керегар ірі мемлекеттер арасында жүргізіліп жатады. Олар түрлі аймақтық жанжал туындағанда санкцияны қарсыласын үркіту мақсатында қолданады. Мәселен, соңғы Америка мен Ресей арасындағы жағдайсында Мәскеу олигархтары сәуірдің басында 16 миллиард долларға дейін қаржысын жоғалтқан. Мұндай текетірестің кері әсері сондай-ақ санкцияны салушы елдің өзіне де тиюі мүмкін. Әсіресе экспорт пен шикізат өндірісіне орасаң зор шығына келіп жатады. Өйткені қарсы тараптың да оған жауап қайтармай қоймасы анық. Санкция салуға әкелетін себептер. Қиындықты алдын алу. Санкция салынған елдің шығындарын болжай отырып, алдын ала астыртын құрылатын жоспар. Ішкі саяси мүддені қорғау. Әдетте бұл өте маңызды қадамның бірі болып саналады. Өйткені санкцияның әсері келесі бір елге де кесірін тигізуі бек мүмкін. Санкцияның мынадай қосымша түрлері де бар. Сауда санкциясы. Тауарлық шектеу импортқа да, экспортқа да қатар салмақ түсіреді. Қаржылық санкция. Несиемен кепілдендірілген қаржының, соның ішінде 4-тен 1 бөлігін санкция салушы ел тәркілеуге алмақ. Мүлікті бұғаттау. Бұл санкция салушы елдер арасында байырдан жүргізілетін қауіпті қадамның бірі. Бірақ тығырыққа тірелген жағдайда ғана қолданылуы шарт. Мәселен, ашық соғыс немесе халықаралық дау-дамай ушыққан кезде.